21-ші ғасыр технологиялық өрлеу дәуірі, жаһандану кезі. Бұл жаһандану дегеннің жазылмаған заңы бойынша жалпы адамзатты құндылықтардың дәрежесі артып, дәрігей кеңейеді. Есесіне ұлттық дүниелерді ұлықтай қоймайды. Ұмытыла, көмескілене түседі. Сондықтан бір сәт жадымызды жаңғыртып тұрмасақ болмайды. Ұлттық арна тілшісі ұлттық ойынымыз асық туралы аз кем ізденіп көрмек. Жастарды ептілікке, шапшаңдыққа, мергендікке, парасаттылыққа, ұстамдылыққа баулайтын асық сияқты асылымызды бағалап отырмыз ба? Әлде баланың ойыны деп алалап отырмыз ба? Бұл сауалдарға бейне сюжеттен жауап аласыз. Асық ойнаған азар, доп ойнаған тозар, бәрінен де қой бағып құйрық жеген озар. Жасыратын несі бар кезінде осылай дегізген сұрқия саясат атам қазақты бір уақыт шопанда етті. Даналығымен дараланған халқымыз тегінде мүжілген сүйекті де текке тастамаған. Тіптен қой құмалағынан саналы ойын құраған. Ақ сүйек 9 құмалақ содан қалған. Бір асықтың өзінен тәлімі мол тағылым терген атасы баласына асығың алшысынан түссін деп бата берген. Ұлттық тоғыз құмалақ, асық, басқа да ләңгі деген ойын бар, мысалы оңды сұяқса. Бұл ойынды жаңа құндылық ретінде бекіту, оған байланысты түрлі жаңағы қосымша әдебиеттер шығару күн тәртібінде тұрған мәселе, соны жүзеге асыруымыз керек. Ол рас, қазір асықты аптап, саралтынмен қаптап, кәдесі ретінде дайындап, саудаға шығарып жатқан қазақтың бір оралман қызы ғана айналысып жүрген көрінеді. Жалт-жұлт еткен бұл сақаның қалыбы Қытайда құйылады, Қазақстанда сатылады. Кәсіп, нәсіп, әрі насихат, хош делік. Асық ойындарының сан алуан түрі болған бізде. Алшы, омпа, асықты тігіп ойнау, тасқала, хан, хан талапай, құмар және топайы тағы бар бүтін жеткені осы бүгінге. Жомарт Сабыржан ұлы далада алтын сақа ойынын жаңғыртқан жан. Асық құмар қауымның басын біріктіріп, жұмыла кірісіп, ережесін жасақтады. Биыл ол бекітілді де. Әйтеуір әупірімдеп болса да, нақ осы жылы Асық Федерациясы құрылды елімізде. Ал әттеген айы ұлттық ойынды қаржыландыратын, федерацияға президент болатын, қалтасы қалым қазақтың табылмай тұрғаны. Бүгінгінің боулингі кешегінің топайы, бірақ қазір топай тұрмақ, жай асықтың өзін ойнайтын қазақ аз. Аға, сіз өзіңіз боулингті көп ойнайсыз ба, жоқ әлде асықты ойнайсыз ба? Боулингті ойнаймыз, бірақ енді асықты да қазір ойнап жүрміз деп айтуға болмайды, өйткені жас кезімізде ойнадық. Құдайға шүкір деп айтуға болады, биыл федерация ашылды Өскемен қаласында. 14 команда қатысқан бір чемпионат өтті. Өте тамаша өтті. Ауылдық жерлерде әлі асық ойнауды ұмытпайтын азаматтар, мерген азаматтар бар екеніне көзіміз жетті. Федерация нақты немен айналысады, келешегі қалай болады? Министрліктің календарына, күндізбелік жоспарына кірді. Енді келесі жылдан бастап әрбір спорт мектептерінде бапкерлер ұстауға рұқсат беріледі, сосын жарыстар өтіледі, спорт шебері деген атақ берілетін сондай жаңағындай не жоба жасап қойдық. Бір қызығы асықпен бүгінгінің балаларынан көрі бұрынғының ағалары көп ойнайды. Әсіресе елге оралған қандастарымыздың бал ермегі. Республикалық чемпионаттарда оза шауып бәйге алып жүргендер де үлкендер. Бір тәуірі ұлттық ойынның дамуына үлес қосар деген үмітпен жақында Павлодарда арнайы үйірме ашылды. Ал бір қиыны қаланың қарадомалақтары тани да бермейді асықты. Әліпбидің алғашқы қарпіне асықты үлгі етіп көрсетіп қойса да үгіт насихатсыз шешілер ме еді бұл мәселе? Тәрбие басы талбесік жасырып жабатыны жоқ. Нақ сөйлеуге машықтандыратын халқымыздың шешендік өнері де кенжелеп келеді. Жаңылтпашқа тілін сындырмаған, жағын жаттықтырмаған сақау, бата тілі мақалды үйренбеген мақау бала көп. Есесіне қазіргі бүлдіршіндер қара жорған 40 құбылта билей біледі. Балабақшаның бір парасын аралап, қазақтың асығымен таныстыруға тырыстық. Бізде бір пайдасы тиерді. Асықтың 4 жағында 4 түрлі атаулар болады өздерінің. Бер жақ бетін бүк деп айтамыз, мін жағын шек, бүк, шек, тайке, алшы деп айтамыз. Асық жас баланың жүйке жүйесін дұрыс қалыптастырып, ой өрісін кеңейтеді. Мінезін байсалдылыққа, төзімділікке, қимыл қозғалысын дәлдікке есепке ептейді. Мамандардың айтуынша бұл ойын көздің көру қабілетін дамытады. Өйткені асықты нысанаға алғанда қан тамырларының жұмысы жақсарады. Ал қолға ұстап иіргенде саусақ пен алақандағы жүйке нүктелері үйкеліске түсіп, ми тынығады.
Ал балақай, кел ойнайық. Хан Талапай. Хан Талапай асық ойындарының кең тараған түрі болатын кезінде. Жалпы асық баланың ойын жүйріктікке, қимылын сүйріктікке жетелейді. Мергендікке үйретеді, көзін қырағы етеді. Демек асық ойнаған бала қатарынан озбаса, тозбайды. Ендіше химиялық қоспасы көп Қытайдың қаңсығынан қазақтың табиғи таза асығын таңсық көретін ұрпақ көбейсін. Мөлдір Нұрман, Жаслан Жақсай, Мақсат Тәстенбек, Мұрат Байгерей, Қазақстан ұлттық арнасы, Апта KZ.